Костанай облысындағы білім беру мекемелерінде сандық жүйеге көшу белсенді жүзеге асырылуда. Алға қойған мақсаттардың бірі мектептерді 100% ғаламтормен жабдықтау. Қазір кең жолақты ғаламторға 509 мектептің қолы жетіп отыр, яғни 99%. Жылдамдығы жоғары ғаламтор 226 мектепте бар. Облыстық бюджеттен бұл мақсатқа 210 миллион теңге бөлінген. Интернетпен қоса жоспарда аймақ мектептерінің компьютерлерін жаңарту да бар. Қазір бізде 14 мың компьютер бойынша мәселе бар. Жақында ғана облыстық бюджеттен 300 миллион теңге бөлінді. Біз қазір Қостанай қаласымен айналысып жатырмыз. Себебі бұл ақылды қала екендігін білесіздер. Сол себепті басты мақсат қаладағы барлық мектептерде жылдамдығы жоғары ғаламтор болуы, дейді Қостанай облыстық білім басқармасының басшысы Батима Даумова. Нам деньги 300 миллионов, мы их отправляем сейчас на город Кустанай, потому что вы знаете, что здесь умный город, в принципе, сейчас стоит главная задача, и в данном случае все школы города Кустаная, у них имеется высокоскоростной интернет. Жаңартудың бағдарламасы 3 жылға жасалынған. Сонымен қатар 1-ші қыркүйектен бастап ақпаратты технологияларды тереңдеп оқытатын лицей-интернат ашылмақ. Мектеп 3 тілде білім береді. Білім алушылардың бір бөлігі дайын тұр, бірі қабылдау жүргіздік. Қазірдің өзінде 150 оқушы бар. Дегенмен бәсекелестік болуы және дарынды балалар санын көбейту үшін тағы бір қабылдау жүргізбекпіз. Басқа мектептерде бала тек 4-5-ке оқу керек деген ереже болса, бұл мектепте ондай талап қойылмайды, дейді Қостанай облыстық білім басқармасының басшысы Батима Даумова. В отличие от наших специализированных школ, где в уставах записано, что ученик обязательно должен учиться на четверке, пятерке и не должно быть тройки, они согласно уставу принять не могут, и это у них нарушение. В этой школе таких задач нету. Сонымен қатар осы жылы рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша 66 жоба жүзеге асырылмақ. Бұл қосымша IT кабинеттер, цифрлы кітапханалар және тағы басқа қолжетімділіктер.